Неменемен көп тайталаса берме. Нағыз әнші ол Ерлан Айдарұлы. Ол өте керемет әнші. Ол өте талантты әнші. Оның әндері керемет. Жүрегімді жаулап алған болатын. Оның «Жарай ма» деген әні бар. Оны тойда жіберетін, біз оған билейтінбіз. Сенде музыкалық сәуе деген жоқ. Сондықтан оны көп түсінбейсің. Атаңның қатқаны басы. Қайрат Нұртас нағыз әнші. Жоқ, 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 жоқ. Айғайлама. Қайрат Нұртас қазіргі таңдағы ең сұранысқа ие отырған атақты әншінің бірі. Сен соны білесің бе? Ең сұранысқа ие тұрған қояды. Қайрат Нұртас, Ернар сияқты шарықтатып өнерді бәрі саллама. Болды, мен айттым да қойдым ба? Ернар бірінші, Ернар бірінші. Болды, осымен тоқтасын. Ернар бірінші. Сен өзің не деген шыдамас немесің? Айтып жатырмын ғой. Қайрат Нұртас бірінші деп. Қайрат Нұртас енді айта берме. Жыным келеді. Қайрат Нұртас енді аузыңа алма, ұқтың ба? Мен тағы да айтамын, тағы да айтамын, қайтесің? Сен не десең о де, маған бәрібір. Немене, жеңілгеніңді енді біліп жатсың ба? Қайрат Нұртас енді аузыңа ала берме. Оның әндерін айтушы болма маған, ұқтың ба? Осымен тоқтап ал. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Сенсіз өткен күндер болмаса. Жоқ, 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 жоқ! Қайрат Нұртас бірінші! Жоқ, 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 жоқ! Тәуба. Құдай сақтасын. Бұл дүниеде сен секілді сиықсыз жігіт, сиықсыз жігіт болады екен ау. Не деген сәтсің, не деген сиықсызсың. Шаштерің өсіп кеткен, тырнақтарың көсеудей, мұрттарыңды, сақалдарыңды тазалап алсаң болмай ма? Не деген сиықсызсың. Өне бойың сасып тұр. Қолтығыңның қоласасы, аяғыңның шуашы, аузыңның сасығы, бәрі барлығы құсқымды келтірді. Не деген сасық, не деген сиықсыз едің. Шындығын айтқанда, қазақ елі оны құрметтеді. Қанат Ислам болса жігіт көй екен. Біздің Сәткөйді жаман жеңді. Біздің негр келіп алып қайтты ал. Келіп алып, мен бүйтіп қалдым, сөйтіп қалдым деп, бұдан кейін маған ондай әңгіме айтпай ақ қойсын, әкеңнің алсын. Шапалақпен өзім талдырам Сәткөйді. Сен білесің бе, достық шеңберінде сол жадам салыс дегенмен, торсым сататын біреу жоқ екен. Одан да Шәушімірға барып, бір-екі қалың торсым алайын деген ойға келдім. Екінші айдың 14-і қайтерімді білмедім. Біреу өткіземіз десе, біреу өткізбейміз деп. Елдер үн қатты ес ақылымды шығарды. Сәмсәгүл, өкпелеме. 3-ші айдың 21-і нағыз біздің мереке. Сонда жақсылап өткіземіз. Ал қазір оған көнбеймін десең, қомбап атып берейін. Сүйіктім, мен кеткесің өзіңе жақсы қара. Енді кәрі мен жоқпын. Арақты уақытында іш, жес тазаң темекі шек. Түнімен ұйықтама, таңертеңгі тамағыңды ішпе, қолыңнан телефон түспесін. Кітап оқығанда төк төшіп қоюды ұмытпа. Зеріксең шашын өртеп ойна, моншаға түскенде сөз қайнақ су істет. Білесің бе, сен өзіңді дүниені құралақам деп ойлама. Тым құрғанда сенде нерв ауруы бар.